Кристина, здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня уже никого не удивишь тем, что представители нетитульной нации говорят на государственном языке, но тем не менее мы должны популяризировать его, особенно среди русскоязычного населения. Ты свободно говоришь на казахском, я только учусь, поэтому давай сегодня попробуем, чтобы всем было понятно и интересно, говорить 50 на 50. Бастаймыз ба? Бастайық. Қазақ тілді білудің саған пайдасы тиді ме? Әрине пайдасы бар. Қай жерде жүрсең де өзіңді еркін сезінесің. Ол бір. Екіншіден жұмыс. Жұмыста екі тілде еркін жұмыс жасайсың. Жақсы емес пе? Қазақтың ең сүйікті ақыны? Қазақтың ең сүйікті ақыным Мұқағали Мақатаев. Өлеңдер жатқа білесің бе? Өлеңдер жатқа? Әрине, мен қазақ тіл әдебиетінде оқыдым ғой. Ғашықпын деген өлең маған қатты ұнайды. Өзіңдісін қысқаша оқып берейін. Ғашықпын. Шын ғашықпын сол адамға, мен болмасам болмайын, сол аман ба. О, тәңірім, неткен жан қайрылмайтын жүрегі еткен бе әлде қол адам ба. Ну, продолжать можно долго. Я прям заслушалась. Думала, ты больше расскажешь. Ну, я думаю. Өте әдемі.